Астана қаласы Еуразия ұлттық университетінде ақын, дін қайраткері Файзолла Сатыбалдыұлының шығармашылығына арналған халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаттары, әдебиетшілер, дінтанушылар қатысқан шара рухани жаңғыру идеясы аясында өткізіліп отыр. Тарихты тұлға жасайды. Әр дәуірдің өзінде тұлғалар бар. Сол тұлғалар арқылы біз заманда дәуірді бейнелейміз. 19-шы ғасырды бейнелеу үшін міне бүгінгі тақырып өте шырайлы қойылып отыр. Тарих және рухани мирас. Отандық руханиятымыздың айрықша тұлғасы Файзолла Сатыбалдыұлының 135 жылдығына арналған ғылыми конференцияда отандық ғалымдардан бөлек шетелдік мамандар да баяндама жасады. Сондай-ақ Файзолла Сатыбалдыұлының «Көкірегім, алтын көмбе» атты кітабының тұсаукесері өтті. Халқымыз ақын жанды өлеңшіл халық болды. Қазақта сөз бар, түйе мінген қазақ төрт ауыз өлең айтады деген. Бірақ ол өлең ақын құмарлық, өлең жүзшілдік бар да, шын мәніндегі ақындық бар. Бүгінгі арнайы конференция өтіп отырған Файзолла Сатыбалдыұлы ерекше, болмыс бітімі ерекше ірі тұлға. Өкінішке қарай оның бүкіл шығармаларын әлі күнге дейін біз толық білмейміз де, шығармалары ғылмесе көп қазақ жұртшылығы оның аты жөнін де біле бермейді. Ұйымдастырушылар халықаралық ғылыми практикалық конференция материалдарын жеке жинақ қылып шығаруды жоспарлап отыр. Кеңес үкіметі кезінде қуғын сүргінге ұшырап, аты көп аталмаған ұлт қайраткерлері қазір кеңінен насихатталып жатқаны тәуелсіздігіміздің жемісі дейді ғалымдар. Заманында Файзолланы қалың ел неге танымады деген заңды сұрақ туындайды. Біле білсек, Файзолла ақын Құранды жатқа білген. Файзолла жаңағы айтқандай Алаш пен Ахмет пен Міржақып пен Мағжан мен қатар жүрген, бірге болған, айдалғанда кездескен, айдауда бірге жүрген. Міне, кешегі мына мінсіз қоғам жасаймыз деп дінсіз қоғам жасаған советтік заманда Файзолланың есімі аталмаған заң деді. Бүгінгі таңда Файзолла тануда жаңа парақ басталды. Файзолла Сатыбалдыұлы және рухани даму мұраты халықаралық ғылыми-практикалық конференциясы аясында ақын, дін қайраткері туралы фильм түсіру және оны танып білуге бағытталған шаралардың мол өтетіндігі белгілі болды. Санат Ілияс, Манатбек Шапиғазы, Астанадан.